Сразу айтпайсың ба? Білмеппін даже. Уже келдіңдер ме? Арман, молодецсің сен. Короче, мен бармайтын болдым. Как раз солай ойлаймын. Давай, жақсы. Вообще көрмедім. Міне, осылай тілімізге орыс тілінің сөздерін араластырып сөйлеу нағыз сауатсыздықтың белгісі. Сауатсыздың сөзінен сүрініп құларсың деп осындайды айтады. Тіліміздегі паразит сөздерден арылып, оның орнына бірден айтпайсың ба? Білмеппін тіпті. Сендер келіп алдыңдар ма? Арман, жарайсың. Мықтысың сен. Қысқасы, мен бара алмайтын болдым. Иә, дәл солай ойлаймын. Ал, жақсы, сау бол. Мүлдем көрмедім деп ана тілімізге өзге тілдің сөздерін араластырмай, шұбарламай, сөзімізді басқа тілдегі сөздермен былғамай, әдемі сөйлесек, сөздеріміз соғұрлым мәнді, мағыналы, көркем болып шығады. Осындай жаман әдеттерден тезірек арылып, сауатты сөйлейік, достар.